Отбасы мемлекеттің іргетасы, хәм ажырамас бөлігі. Отбасы отанның кішірейген фотосы. Отбасы шағын мемлекет. Эфирде шағын мемлекет хабары. Айналасына сыйлы өзгеге өмірімен өнеге жаста болса, жақсы жолда көпке үлгі болған шағын мемлекет иелерінің шаңырағындағы шаттықтың бақ-құттың құпиясы неде? Шағын мемлекетіміз 2009 жылы құрылды. Ата-анам бар. Анам өмірге 6 бала дүниеге келді. Соның екеуі өмірден өтіп кетті. Қазірде Аллаға мыңда шүкір, үш ағам бар. 2009 жылы отау көрдім. Корея ісімді жарыммен. Қазір Аллаға мыңда шүкір, енді үш ағам бар. Соның ең кенжесі мен. 1987 жылы Темір ауданы Шұбарғыдық елді мекенінде дүниеге келдім. Өте үлкен отбасында дүниеге келдім. Үлкен ата әже бар отбасында дүниеге келдім. Сол Шұбарғыдық елді мекенінің нөмірі 4-ші қазақ орта мектебінің ұстаздарынан өте жақсы жоғары деңгейде білім алып, оқуды үздік бітіріп, сол арман қуып, сол алға қойған мақсатымыз жетелеп, қалаға келіп, жоғарғы оқу орнына түсіп, осында Еркебұландай керемет азаматтың етегінен ұстау бұйырды. Солай отбасылық өміріміз үлкен жолға алып келіп, сол жолда маған үлкен әженің мектебінен өткен жаңағы өзімнің тәжіребем көп көмегін тегізді. Ол айтатын болсақ енді үлкен тәрбие, оны айтып жеткізу мүмкін емес. Оған ибалы қыз баланың сабырлылығы, ұстамдылығы, өмірдің қандай ақ-қара жолдарына төзімділігі, соның барлығы маған үлкен сабақ болып, осындай өмірде орнымызды қалыптастыруға, шағын мемлекетімізді әдемі етіп құруға үлкен жол салды, көмегін берді. Бұл Еркебұлан Меңдібаев пен Үңкәр Мыңбаеваның шағын мемлекеті. Ата-анадан тәлім, ата-әжеден тағылымның бәрін алып бас қосқан екеудің бағытты жолы бақытқа бастапты. Еркебұлан мен танысқанымыз сол студенттік шақтан басталды. Әдемі бір тойда екеуміз кездестік, содан таныстық, әрмен қарай ұласып, сондай достық, достықтан махаббатқа ұласып, біз 2009 жылы шаңырақ көтердік. Еркебұланның бойында өте бір ерке қасиеті де бар. Өзі де ерке, кісіні де еркелете біледі. Яғни мені де еркелете білді. Екеуміз қол ұстаса жүріп, барлық өмірдің табалдырғынан аттай жүріп, бір-бірімізге демеу бола жүріп, сондай өте жақсы өмір сүріп келеміз деп айта аламын. Ол ашық өте, қонақ жай, үйге қонақ келгенін қалап тұрады. Достары өте көп, көпшіл, сосын қандай ұсыныс болмасын, қандай өмірге бір осындай-осындай бір нәрсе жасайық деп ұсыныс тастағанда үнемі қолдап жүреді мені. Сондай мейірімді, үлгілі әке бола білді балаларға. Жалпы қай адамның да жақсы жаман қасиеті бірдей жүреді ғой, бірақ сол жақсы жаман жағынан екеуміз бір-бірімізді толықтырып, теңестіріп, сондай әдемі-әдемі сәттер өтіп жатыр. Үңкәрді таныстық, кездестірдім. Аллаға мыңда шүкір. Енді жақсы мінезіне адам өзі белгілі ғой. Түріне қандай екен белгілі болады. Адамның қандай мінезі өзінің келбетінде болады ғой. Сол өзіме жүрегіме жақын сезініп, осы маған жар болады ау, балдарының қамқоршысы болады ау деген жүрегіме отау ұрдып. Енді Үңкәр туралы айтсам, мінез жайсан, тұйық мінезді, енді ер адам болғасын жетті, біз түздің адамыз ғой. Сол әрі қарай менің ұрпақ, әулетімді әрі қарай жалғастырады деп
осы жарғылып алдым осы. 2009 жылы осы Еркебұландардың шаңырағына келін болып алғашқы қадам бастым. Біз үйде үш келін болып тұрдық. Баста өте тату болдық. Енді жалпы өмірде адам іші бүтін жаңа сырты бүтін іші түтін дейді ғой. Әр үйдің өзінің сыры болады. Сол сырды біз үш келін болып сақтай білдік, берекесін ұстай білдік, үлкен ененің де мектебінен өттік. Енем өте сондай байсалды, сабырлы кісі болды. Ол кісінің өзінің тұлғасы бізге үлкен мектеп болды. Сол кісіге қарап, сол кісінің ізінен жүріп, біздер басқа жаман қылық жасауға ешқандай жол бермедік. Сондай тату-тәтті жанұя болып тұрдық, кейін барлығы өз-өз алдына үй болып тарастық, балаларымыз бауыр болып, тату болды, біздер абысын ажым болып тату болдық, ағайындылар өз алдына татулығы берік болды. Солай ата-ене бар үлкен әдемі отбасының келіні болдым. Еркебұлан мен Іңкәрдің шағын мемлекетінде 5 болашақ өсіп жатыр. Тәрбиеге қанып, адами құндылықтарды танып өскен жұп, көп балалы болуды бұрыннан армандаған. Сонда үлкен шаңырақтан шыққаннан кейін көп балалы отбасы болуды мен армандадым. Әрине енді ол Аллаһтың қолында ғой, бір Алла өзі береді. Жаратқанға рахмет, осындай көп балалы ана болғаныма. Сол көп балаларды жеткізуде енді маған үлкен енемнің, яғни сол анамыздың көмегі көп тиді. Бала қарасуға, сол балаларды дүниеге әкеле жүріп мен қызметтен де қалмадым. 12 жыл сол білім саласында қызмет жасадым балабақшада. Сол қызметімнің жоғарылап, әрмен қарай лауазымның өсіп, жақсы биікке жоғарылауыма сол анамыздың үлесі өте көп. Үй жайға ие болып, балаларға қарасып, сондай үлесімділікте өмір сүрдік. Балдарым бір-біріне қол қанатты айта отырам. Осы өзіміздің отбасымыз отқан кезде ағаларымның да балдары бар, солармен бірге ауыздарын бір болсын бұл заманда. Бір-біріне қол қанат болыңыздар деп өзім ақылымды кішкентай болса да айта отырам. 13 жыл бұрын қаланған шағын мемлекеттің діңгегінің мықты болуы өзара түсіністік пен сенімде дейді бүгінгі кейіпкерлеріміз. Сенімді сақтау үшін бірінші ата-ананың ықпалы. Енді ата-анам жақсы жолға тәрбиеге салып, енді ол семья қазір ұстау оңай емес. Енді әр үйде өзі құпиясы болады, ұтсаяқ салдар алмай тұрмайды. Енді арасында ұрыс керіс ондай бәрі болады. Енді бәрімізді бір-бірімізден жолдас екеуміз кешіріммен қараймыз. Әрі қарай өткені ортамызда балдар бар, өсіп келе жатыр. Енді көпісі шыны керек жолдастарымыз, достарымыз бізге қарап, бізге бәрі тәрбиелеп. Әйел қырық шырақты деп текке айтпаса керек, бір күн ұрыстың 40 күн кесірі бар дейді ғой. Сол жаңағы отбасындағы әр түрлі келеңсіз жағдайлар, жағдайларсыз болмайды ғой. Ыдыс аяқ сылдырламай тұрмайды деп айтып жатады. Әр отбасының өзінің сыры болады, өмірдің әр түрлі белестері болады. Сол жолдарда үлкен жақсылыққа жетелеген менің бойымдағы сабырлылығым деп мақтанып айта аламын. Барлық нәрсеге жаймен, байсалды, сабырлы түрде ойлап, асығыс шешім еш уақытта қабылдамай, сол биязы қалпыммен барлық мәселенің төңірегінде зерттеп, сабырмен саралап отырып шешіп келеміз. Енді сол нәрсенің аяғы енді үнемі жақсылыққа апарады ғой. Ол өмір болғасын, отбасы болғасын әр түрлі жағдай болады. Отбасында ол неше түрлі кекілжіңдер болады. Сол кекілжіңдерге тек сабырмен ғана қарап, ақылдылыққа салынып, сол жаңағы үлкендерден көрген тәрбие, үлкен үйде ата-енеміз болғаннан кейін ол кісілердің да үлесі өте зор деп айта аламын. Бізде енді жаңа айтып отырмыз ғой, біздің адам болғасын біз көбінесе сыртта жүреміз, ер адамдар. Әйел адамдар үйде, енді ол да
ата-ананы баға отқасын, ата-енесін баға отқасын жерде бәріне шыдамдылық керек, төзімділік керек. Өйткені енді үлкен адамдар болғасын жерде соның бар жағдайын жасау керек. Негізінде әйел адам жаратылысы солай ғой, келін болып бір үйдің шаңыраққа келін болып түскенсін жерде бұл сол үйдің өзі келіні деп айтылады, қызы деп айтылады енді. Иә, сол үйдің отын жағып түтін шығарып отыратын әйел азамат болу керек қой. Қанша жанұялар ажырасып жаңағы бір болмайтын нәрсеге кикілжің жасап ажырасу қазір өте көп қой. Оған бала ғана зардап шегет. Әйел мен ердің ортасындағы бала үлкен зардап шекпес үшін ата-ана сол отбасының алтын діңгегіне берік болу керек деп ойлаймын. Демек отбасын құрамыз деп өздері бір-біріне сөз беріп сонда үлкен отаудың биік туын ұстағаннан кейін сол отбасына әйел де ер де жауапкершілікті сезіне отырып сол қиыншылықтардың бәріне төзе отырып сондай жақсы жанұя болуға әрекет ету керек. Отбасылық құндылықтарды бойға жиып, ата-ананың ақылын санаға құйып өскен ұрпақ өмірлік жолда қателеспейді. Оған бүгінгі хабар кейіпкерлерінің сөзі дәлел. Өзімнің қалайтын қасиетім балалар мейірімді болса екен деймін. Мейірімділік барлық әлемнің жаңағы небір кесепаттарын жеңетін мінез деп ойлаймын. Мейірімді ата-анаға мейірімділіктен басталады ол. Досқа мейірімділік, бауырға мейірімділік. Одан бөлек енді білімділік жалпы балаларды әртүрлі өздері курстарға барады, қосымша сабақтарға барады, бассейн деген сияқты. Қазір енді заман жақсы ғой, шүкір, барлығы егер еңбек етсең, барлығы қол жетімді. Ата-ана сол енді баланы дүниеге алып келгесін, біз жақсы тұлға етіп өсіру біздің міндетіміз. Жақсы әке деп өзім ойлаймын. Бар білетінді, тәрбиемді үлкенге құрмет көрсету, үлкенді сыйлау керек деген өзім ақылымды айтып отырам. Еркебұлан мен Іңкәр үлгілі отбасының иелері. Туысқа қамқор, досқа адал, ағайынға сыйлы. Бұрын құрбы кезде дос болсақ, қазір отбасылық достарға айналдық. Жалпы біз Мұхташа ханымша айтсақ, сана биігінің жоғары деңгейінде бір-бірімізді ұғынып түсініскен адамдармыз. Мен Іңкәрді тұлға деп танимын. Себебі көп балалы ана, жалпы күйге шықпай жүрген кезінде Іңкәр қазақ қызының болмысын берсе, қазір нағыз қазақ әйелінің, отбасындағы қазақ әйелінің рөлін өзінің деңгейінде, өзінің миссиясын жоғары деңгейде орындап жүрген қазақ әйелі деп мен есептеймін Іңкәрді. Ата-енемен бірге тұрып, олардың көңілін тауып, көп балалы атанып, достарымен де келген қонақтармен де үлкендермен де өзінің сыйластығы жалпы көп жастарға үлгі болатын жері көп менің құрбымның. Мен оны тек қана құрбым деп есептемеймін. Біз бірге өскен бауырымыз. Шағын мемлекеттерінен шаттықтың лебі ескен шаңырақтың перзенттері де өз қатарластарының алды. Мен осындай отбасыға дүниеге келгеніме қатты қуаныштымын. Маған барлығына әкем мен анам көмектеседі, барлығын үйретеді, ешкімнен кем болмасын дейді. Ал менің анам өте мейірімді, әдемі, ақылды, сыпайы, маған көмектесе үй жинауды, тамақ істеуді үйретеді. Ал әкем өте қамқор, маған ақыл айтады, барлығын үйретеді. Мен үйдің екінші қызымын, жасым 10-да. Менен үлкен апам бар, 3 бауырым бар. Өте бақыттымын, және ата-анам бар. 4 оқым. Отбасы маман болсын, ешқашан ауырмасын. Балалардың тәрбиесіне өзім үлкен ден қоям. Жаңағы уақытлы сабағын дайындауы, уақытлы серуенге шығуы, өзім енді
тәрбиеші қызметін бірнеше жылдар жасағасын, жалпы баланың дамуына қандай факторлар қажет? Оған уақытылы тамақтану, уақытылы серуендеуі, теледидарды уақытылы қарауы, қазір енді әлеуметтік желісіз балаларды тағы отырғызып қоя алмаймыз заманына қарай. Соны сағатпен қаратуы, одан бөлек тәрбие, үйдегі сағаттары, соның бәрін жүргізіп тұрамыз. Үлкенге құрмет, кішіге ізет, оның бәрі күнде сан мың мәрте рет балаларға құлағына құйылып айтылады. Енді мен ойлайым, біз өзіміз көрген тәрбиені балаларға сіңіріп өсірсек, ол балалар қор болмайды деп ойлаймын. Енді қазір қоршаған орталары әртүрлі, балалармен ойнайтын ортасы бар бөлек, соның барлығынан ата-ана сықары болмау керек. Оңай да емес, қиын да емес үй болу, ой бөлу үйге қамқорлық жасап үйрену, қабағын бағу, көңілін табу жарының екеу боп өмір сүрудің жолын игеру. Екеу боп өмір сүруде, отбасын сақтауда салихалы жолмен жүруде көпке үлгі болған шағын мемлекет иелері тіл көзден аман болғай. Шаттықты шаңырақтарынан бақыт ұзамасын. Осымен хабарымыз тәмәм.